Осынау қилы кезеңінің қиын шарттарында қысыла жүріп ысыларымыз. Дүбірге толы дүниенің өріне шығу үшін өтпеген соқпағымыз жоқ шығар сірә. Сондықтан бұл сынақтың да артында тұрған асудың барын ұмытпайық. Соған сенім кәміл. Себебі қатерлі дертке қарсы әрекеттер күн сайын күшейіп келеді. Көшелерде, тұрғын үйлерде және басқа да ғимараттарда залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Азаматтардың қашықтан жұмыс істеуіне де мүмкіндіктер қарастырылды. Осы сынды жұқпалы дерттің таралуына кедергі болар келелі істерді президент өз бақылауында ұстап отыр. Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін ахуалдық орталыққа барды. Бұл жайында тілшіміз толығырақ баяндайды. Коронавирус әлемді қыспақ қалды. Індетке атүсті қарауға болмайды. Қауіпсіздік шараларын барынша қатаң ұстанған жөн. Қысылтаяң шақта не істемек керектігін президент айтты. Қасым-Жомарт Тоқаев алдымызда тұрған басты екі міндетті атады. Алдымызда тұрған екі басты міндет бар. Ең алдымен осы карантин режимін қатаң сақтау. Бұл өте маңызды міндет. Шын айтқанда коронавирус деген індет өте қауіпті, аса қауіпті ауру. Біздің адамдар әлі күнге дейін бейжай, жайбарақат жүреді. Бізде екі-ақ дертіміз бар. Бұл суық тиді, көз тиді. Коронавирустың бізге ешқандай қатынасы жоқ деп айта береді. Бұл қалжың. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл індетті пандемия ретінде, яғни ғаламдық індет ретінде мойындады. Сондықтан біз Қазақстан бойынша төтенше жағдайды жарияладық. Мен елордада, Алматыда карантин режимін енгізуге жариялауға мәжбүр болдым. Сондықтан әрбір азаматтарымыздың міндеті бұл режимді сақтау. Бұл халықтың денсаулығы үшін керек. Бұл өте қажетті іс-шара. Сондықтан бұл мәселеге немқұрайлықпен, селқостықпен қарауға болмайды. Бұл өте маңызды мәселе. Індет қазір жұмыр жердегі 160 елге тарап кетті. Экономикаға тигізген кері әсер де аз емес. Бұл үрдіс бізге де ықпал етер даусыз. Сондықтан ең алдымен бизнес өкілдерін қолдау керек. Мұны жақсы білетін президент шағын және орта кәсіпке деп қыруар қаржы бөлінетін тағы бір мәрте шегелеп айтты. Бұл індет әлемдік экономикаға үлкен әсер етті, теріс әсер етті. Біздің алдымызда тұрған мақсатымыз енді экономикамызды құтқару. Кеше ғана ұлттық банк 600 миллиард көлемінде қосымша несие берді. Жалпы біз 1 триллион теңге шағын және орта бизнеске беретін болдық. Бірақ бұл жеткілікті емес. Қосымша іс-шаралар қолдануымыз керек. Дүйсенбі күні бұл мәселе бойынша үкімет тиісті шешімді қабылдайды. Алдымызда өте үлкен міндет. Бұл ең алдымен шағын және орта бизнесті құтқару. Сондықтан қордан біз қосымша қаражатты бөлеміз. Құдайға шүкір, елбасымыздың арқасында қаражатымыз бар. Сондықтан біз аямаймыз. Ең алдымен қарапайым адамдарға көмек көрсетеміз. Қарапайым адамдарды барынша қолдаймыз деген президент шұғыл әрекет ету орталығының маңыздылығын атап өтті. Мекеме сандық технологияға негізделген. Вообще по сам центр мониторинга это дело хорошее. Мониторинг жүргізетін орталықтың маңызы зор. Мен жұмыстарыңызды қолдаймын. Жалпы заманауи өмірде денсаулық саласын цифрлық технологиясыз елестету мүмкін емес. Коронавирус одан әрі таралмау үшін жағдайды бақылау мақсатында орталықтың атқаратын рөлі орасан. Ахуал өте алаңдатарлық болса да дүрбелеңге бой алдырмау керек. Қазіргі кезде ең маңыздысы тыныштық, дүрбелең тудырмау, жалған мәлімет, қауесет тарамау үшін үкімет азаматтарға шұғыл әрі шынайы ақпараттарды жеткізіп тұруы тиіс. Ақпарат тарататын ресми арналар айқындалуы керек деді мемлекет басшысы. Очень важно в нынешней ситуации. Қазіргі сәтте үкімет қандай шараларды қабылдап жатқанын әрбір азаматымыз біліп отыруы тиіс. Қауесет болмау үшін тиісті ресми ақпараттар шұғыл беріліп тұруы қажет. Бізге үкіметтің өкілі керек.
Бұл орайда ақпарат және қоғамдық даму министрі күн сайын, тіпті сағат сайын қоғамға елдегі ахуалды оңтайландыру үшін үкіметтің қандай жұмыстар атқарып жатқанын баяндап тұруы керек. Үкімет аз жұмыс істеген жоқ. Мамандардың бағалауынша біз Еуропа елдеріне қарағанда айтарлықтай шұғыл әрекет етіп жатырмыз. Дегенмен бізге нәтиже керек. Халық әлі толық ақпарат ала алмай отыр. Мұндай кезде адамға керегі тамақ пен дәрі-дәрмек қой. Әсіресе маскаларға деген сұраныстың күрт артқанын байқадық. Бірақ елде маска тапшы, бетперделер қағаз жүзінде жеткілікті деген Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке қалаларда бетперделерді тегін таратуға пәрмен берді. До сих пор у нас нет в достаточном объеме, в достаточном количестве масок. Бізде әлі күнге дейін тиісті көлемде бетперделердің жетіспейтіндігін атап айтқым келеді. Бірақ қағаз жүзінде бәрі жеткілікті. Бір жағынан халық дәріханаларда бетперделердің әлі де жоқ екенін айтып шағымдануда. Неге? Бұл алып сатарлық деп ойлаймын. Алайда бұл орайда үкімет тиісті шараларды қабылдап жатыр. Біз барлық қалалардағы негізгі көшелерде азаматтарымызға тегін маска тарата алатындай болуымыз керек. Бұл үкіметтің алдында тұрған аса жедел әрі шұғыл міндет. Мемлекет басшысы халықты бетперделермен жедел қамтамасыз етуді талап етті де, еліміздің барлық азаматтарын үнемі антисептиктерді пайдалануға шақырды. Әсіресе журналистердің қауіпсіздік талаптарын орындауы, беттерінен маска тастамауы маңызды. Себебі сақтанғанда Құдай сақтайды деген ғой. Вот сегодня я смотрю утром новости по нашему телевидению. Бүгін таңда отандық телеарналардың бірінен жаңалық көрдім. Сұхбат алып жүрген журналистің біреуі де маска тақпаған. Дәмхана, мейрамханаларға кіріп сұхбат алуда, бірақ бетперделері жоқ. Егер журналистердің өзі маска тақпаса, өзге жұртқа не айтамыз? Сондықтан бұған асқан жауапкершілікпен қарау керек. Әлемнің 160 еліне тараған коронавирус аса қауіпті. Мұндай індет соңғы 10 жылда болмаған. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы бұл орайда барлық үкіметтерді бірлесіп әрекет етуге шақырды. Себебі қазір әр үкімет шекараларын жауып алып, өздерінше әрекет етіп жатыр. Соңғы бірнеше күнде Ресейдің, Өзбекстанның, Қырғызстанның президенттерімен сөйлестім. Негізінен біз үкіметтеріміздің тығыз ықпалдаса жұмыс істеуі керектігі жайында әңгімелестік. Бұл ортақ мәселе болғандықтан бірлескен жұмыстарды арттыра түсуіміз керек. Бірлесе әрекет еткен жөн. Бірлесіп әрекет еткенде ғана нәтиже боларын, жағдай оңаларын айтқан Қасым-Жомарт Тоқаев карантин қойылым емес деді. Бұған әрбір азаматымыз асқан жауапкершілікпен қарағаны жөн. Что касается карантинного режима. Карантинді әрбір азаматымыз ұстануы керек. Бұл әзіл спектакль емес. Карантинді ұстанбай жақсылыққа жете алмаймыз. Сондықтан отандастарымызға белгіленген шараларды тәртіпті ескеру керектігін айтқым келеді. Мемлекеттік қызметкерлер осы бағытта жұмыс істеуі қажет. Режимді қатаң сақтау керек. Бұл азаматтық борыш. Бүкіл әлем бойынша болжам жақсы емес. Бәріміз бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, бір ел, бір жұрт болып, бірге күресейік бұл індетпен. Саусақ бірікпей, ине ілікпейді деген бар ғой. Жұмылсақ қана жақсылыққа жетеміз, бұл шақтан да өтеміз. Осы сипатта сөзін сабақтаған президент қалың жұртты әз Наурызбен құттықтады. Келе жатқан Наурызбен құттықтаймын баршаңызды. Бұл ең басты мейрамымыз. Енді биыл өкінішке орай біз ерекше жағдайда бұл мерекемізді қарсы алып отырмыз. Бірақ дегенмен баршаңызға, халыққа жақсылық тілеймін. Бірге болайық бәріміз. Амандық болса, келесі Наурыз мейрамын біз басқа жағдайда жақсы көңілмен қарсы аламыз. Вирус бейхам отыруға болмайтынын әлемге дәлелдегендей, басты байлық денсаулық екенін қаперден шығармағанымыз жөн. Бұл дегеніңіз медицинаны дамытпақ қажет. Мы должны уделить самое пристальное внимание развитию нашей отечественной медицины. Біз денсаулық сақтау саласын дамытуға ерекше мән беруіміз керек. Қазір бүкіл әлемнің және бүкіл әлемдік экономиканың тағдыры ғалымдардың қолында. Бұл артық айтқандық емес. Әлемнің тағдырын футболшылар, шоу-бизнес өкілдері емес, ғалымдар шешеді.
Біз осы жағдайдан сабақ алуға тиіспіз. Коронавирусқа қарсы күреске барлық сала мамандары жұдырықтай жұмылып жатқаны мәлім. Бірақ осы орайда ақ халаттылардың еңбек ерен екеніне дау жоқ. Президент бүгін тағы бір мәрте медицина саласының өкілдеріне алғысын айтты. Алғысын айтты да ендігі жерде ғылымды өркендетуге, ғалымдарды қолдауға барынша ықпал етпек керек деді. Қазіргі жағдайда дәрігерлер тынымсыз жұмыс істеп жатыр. Үн-түн демей, белсенді түрде өз жұмысын атқарып отыр. Біз оларға алғысымызды білдіреміз. Ең алдымен коронавирус деген ол уақытша мәселе, бүгін бар, ертең жоқ, өтпелі нәрсе. Бірақ біз тиісті сабақ алуымыз керек. Кейін осы медицина саласына көбірек көңіл бөлуіміз керек. Яғни санитарлық, эпидемиялық қызметке тиісті көңіл бөлуіміз керек, ең алдымен. Содан кейін медицина ғылымына көңіл бөлуіміз керек. Қазіргі жағдайда адамзаттың тағдыры ғалымдардың қолында, адамзаттың болашағы. Сондықтан келешекте ғылымға біз көбірек көңіл бөлуіміз керек. Ғылым дамыса, ілгері басарымыз ақиқат. Сондықтан медицинаны барынша цифрлық технологияларға негіздегеніміз дұрыс. Бұл уақыт талабы, деді президент. Қорған Төреқожа, Ернар Нысанбай, президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн.